Сәлем, қыздар! Менің есімім Асанова Айнұр, мен Фаберлик компаниясында старший директормын. Бүгін, міне, кезекті заказымды алып отырмын. Бұның барлығын мен скидкамен распродажадан алдым. Міне, көріп тұрғандай, барлығын распродажадан алып отырмын. Бастап түсіндіріп кетейін. Бұл футболканы мен деген 631 теңгеге алдым. Міне, 13 жас, стопроцентный хлопок, 13 жастікі, ярко синий, ер балалардың футболкасы. Екеуін алдым, міне, 13 жас және 12 жастікін алдым. Бұл футболканы мен 639 теңгеге алдым 5-тегі балаға. Міне, көріп тұрсыздар, тоже стопроцентный хлопок, ер баланыкі. Бұл футболканы мен тоже ер балаға алдым, қайнағаларымның балдарына алдым. 134 размер, 9 жастағы балаға алдым, 623 теңгеге алдым. Бұндай футболкаларды сіздер деген базардан да осындай суммаға таба алмайсыздар. Өте керемет качестволар, барлығы керемет, көріп тұрсыздар. Және де бұл футболканы мен қыз балаға алдым, 3 жастағы, бірақ на вырост 4 жасқа деп алдым, стопроцентный хлопок. Және бұл футболка тұрады 919 теңге. Міне, алдында жылтырақ попугайдың суреті бар, өте керемет. Және бұл көйлекті де мен не бары 2175 теңгеге алдым. Және бұнда қыз балаға 104 размер, 4 жастағы қызға, бірақ мен 3 жастағы қызға алдым, на вырост алып отырмын. Және бұл водолазка, сабаққа киетін, небәрі 807 теңгеге алып отырмын. Бұны мен 164 размер алдым 13-тегі балама, на вырост алып отырмын тоже. Баламның бойы күннен күнге өсіп келеді, сондықтан на вырост 164 размер алдым, стопроцентный хлопок, көріп отырсыздар, өте керемет барлығы. Және өте кереметті бұл бомбер, 134 размер, қыз баланікі. Міне, қараңыздар, керемет, качествосы деген керемет. Бұның барлығын мен сыйға алғандықтан, пакетін ашпай отырған себебім сол, сыртынан да уже качествосы көрініп тұр. Және бұны мен 6 жастағы қызға алдым, бірақ денелі, сүйегі ірі болмағандықтан 134 размерін алып отырмын. Және міне, керемет, кәдімгі тігісінің барлығы керемет. Бұның барлығы мен сыйға алып отырмын. Және мен бұлар менде былай алынған, скидкасыз алынған, бұл да тоже сыйлық. Бұнда керемет 134 размер, бұл 98 3 жастағы қызға алғаным. Және бұл 3 жастағы балаға ал, ер балаға алған футболкам. Міне, 98, үшінші размер, өте керемет качестволары. Және бізде распродажада летний іш киімдер скидка. Және міне, іш киімдерді алдым өзіме, өте керемет качество деген айтарға сөзім жоқ. Бұл бізде, сіздерге айтып кетейін, пляжға барғанда суға түсетін соткаңызды саласыз, екі нені жабасыз, аузында екі не жабатын жері бар, ішіне су кірмейді. Сотканың ішіне салып қойып, бетінен баса бересіз, барлығы жасайды. Міне, өте керемет. Міне, чехол для телефона дейді, көрдіңіз ба? Водонепроницаемый дейді, күшті, керемет. Екі штугын алдым. Енді сіздерге мынанда тоже скидкамен алған ыдыс аяқтарым. Бұл бізде фарфор, Фаберликтікі тоже, төртеуін алдым. Өте большая тарелка бұл. Міне, кішкентай шығар десем, бұл өте үлкен екен. Міне, күшті, кәдімгі көріп тұрғандай. Және бұл тарелканы мен скидкамен 2784 теңге штугын алдым. Және мынау салатница бізде. Салатницаны мен скидкамен 690 теңгеге алдым. Тоже бұларда бізде распродажа болды. Және мынандай контейнер алдым. Екеу тұрады ішінде, міне, міне, біріншіне бірі кіріп тұр, екеу. Өте керемет. Бұл контейнерді мен 1214 теңгеге алдым екеуін, 1 литр бұлар деген бізде. Және мерные ложки алдым, міне, көріп тұрсыздар, міне, каждый ының несі жазылып тұр, меркісі 1 миллилитр. Міне, өте керемет, каждый ында өзінің нелері жазылып тұр. Содан кейін және мен мынандай дозатор алдым, көріп тұрсыздар, 1562 теңгеге алдым, небәрі 1562 теңге. Керемет, бұның барлығы өте керемет. Және мен 215 теңгеге скидка мен мынандай керемет гель для душа лар алдым, көріп тұрсыздар. Және Фаберлик набор ручкасы, бес ручка болады, міне, өте күшті жазады. Осы, қыздар, міне. Рахмет көргендеріңізге.